Selam dostlar. Tangajayıp kıyal elimine tola. Kızıktı, hikayalar var. Ertegi elimine hoş geldinler. Bugün senderge arnap kanda ertegi okup bersem eken. Taptım. Kişkentay üşük turalı ertegi okup bereyim. Bayağı zamanda ayu, kasqır, tülkü, en kızıktısı koyan törtöü birge jan dost bolupta. Төртеуі орман кезіп, азық іздеуге жортуылға шығады екен. Маң-маң басып келе жатқан аю, кішкентай үйшікке тап болады екен. Ақырен барып үйшіктің есігін ашып, қараса, іші толған ішіп жеммен азық түлікке тол екен. Қатты қуанған аю сол кезде, «Үйім мынау! Тағамым анау, енді маған достың да, қастың да қажеті жоқ. Тамақ жеуге кірісемін деген. Бір мезетте аюдың шырқын бұзып, есік қағылады. Кім болды екен деген оймен, терезеден басын шығарып қараса, түлкі келіп тұр. Ой аю, көңілгің қалай, үйің әдемі екен. Тамақтың айысы шығып тұр. Қаласаң бірге тұрайық, мен дереу қасқыр мен қоян дертіп келейін депті. Сол кез аяу, қайдағы қасқыр, қайдағы қоян, не айтып тұрсың сен? Мен сендерді танымаймын, білмеймін, бұл үй менікі. Үйім өзіме, көрінбе менің көзіме, кет жоғал деп терезені болады екен. Кісі боқ қапты ғой, көрерміз бұл үйде қанша тұратыныңды деп. Түлкі ренжіп кетіп қалады. Аю тамақ жеуін жалғастыра береді, жалғастыра береді. Сол кезде есік тағы да қағылады. Ашуланған аю кім бол деп терезеден басын шығарып қараса, қасқыр дос екен. Ой, аю, бұл сен бе? Мына үй неткен әдемі? Келсек, біз доспыз ғой, бәріміз бірге тұрайық. Мен дереу түлкі мен қоянды шақырып келейін. Ой, сендер де бір сөз ұқпайды екенсіңдер, қайдағы дос? Мен сендерге дос емеспін. Барыңдар жүгір. Ендігәрі үйшігімнің маңайын басатын болсаң, сұйрағыңды сондырамын деп, есікті қайтадан жауып болады. Ой, сені мен дос деп жүрсем. Шаманатқа жал бітсе, шанына торсық байлатпас деген осы екен. Деп қасқыр кетіп қалады екен. Аю болса, өздері қозы ғой, мені дос дейді. Дос болсақ бұрын дос болған шығармыз, енді мен оларды танымаймын. Ап деп тамақ жеп жатса, сырттан есіктің сыбдыры естіледі. Кім болды екен деген оймен, қайтадан терезені ашып, әй, кім бол? Десе, қоян дос келіп тұр. Ой, аю, үйшік тауып алыпсың. Мен дереу қасқыр мен түлкіні шақырайын, енді төртеуіміз бірге рақат өмір сүретін болдық. Деп сөйтсе, енді кеп жағамнан шығармасам. Түлкіні қойып, қасқырдың өзі сыймаған үйге сен қалай сиясың, мазамды алмай бар деп, терезені қайта шауып болады. Сөйтіп не керек кеш болады, қасқыр, түлкі, қоян үшеуі бірігіп талаға от жағып әңгімелесіп отырса, алыстан масаның ысыңдаған дауыс естіледі. Өй, не отырыс мынау? Аю достарың қайда? Деп сұрапты. Сол кезде қасқыр, аю дейді, аюды дос деп кім айтты? Жаңадан бір үйшік тауып алып еді, достарын сатып кетті. Енді оны қуып шығайық десек, не шамамыз да келмейді. Десе, ода тұрған не бар? Қуып шығайық, дереу қуып шығайық. Қаласаңдар, мен бар қолып келейін деп мас айтыпты. Сол кезде қасқыр, күлкімді келтірмеш. Бақандай мен қуып шыға алмағанда, тинәмдай сен қайдан қуып шыға аласың? Десе, маса, ендеше мені күтіңдер, мен барып келейін деп. Азыңдап, үшікке қарай бет алыпты. Не болады екен деген оймен, қасқыр түлкі қоян үшеуі артынан ере жөнеліп, бұтақтың ар жағында тығылып тұрса, аю терезені ашып қойып, ойланып отыр екен. Енді не істесем болады? Тамақ ішіп-ішіп жалықтам. Әмбе жалғызда зеріктім.
О, Маса, сен келдің бе? Қалың қалай? Жалғыз неге отырсың? Тос болайық. Үйіңе мені кіргіз. Мен кішкентаймын, шартық тамақ ішпеймін. Сол кезде айы ойланып, расау. Өзі тинәмдей. Шартып та тамақ ішпейді. Жарайды, үйге кірсең кір, екеміз дос болайық деп. Масаны кіргізіп алды. Бірер сағаттан кейін аюдың ақырған даусы жерді жарып, аю терезеден «Ааа!» деп секіріп шығып, жүгірген күйі өзенге түсіп кетіпті. Сөйтсе Маса үйіне кіріп алып, әлгі достарының өшін алып, тұмсығымен піспектеп-піспектеп шағып-шағып үйден қуып шығыпты. Содан кейін қасқырды, түлкіні, қоянды кішкентай үйшікке қайтарып, төртеуі дос болыпты. Қалтаңда 1000 сом болғанша, жаныңда бір досың болсын дейді. Ендеше, тағы да өздеріңмен кездескенше, сау, саламатта болыңдар.